парламентке түсетін заң жобаларында шикілік шаш етектен. Бардым келдім әзірленген құжаттар мен сауалдан сыпайы сылып кететін министрлер көп. Бизнеске рұқсат беру жүйесін жеңілдетуді көздейтін заң жобасына көңілдері толмаған сенаторлар үкіметке осылай деп өкпеледі. Алдыңғы айда алынып тасталған нормалар келесі айда қайта қосылады. Бұл олқылыққа қашан тосқауыл қойылады деп наразылық білдірген депутаттар артынша сынаған заң жобасын қабылдап жіберді. Бұдан заман байқамай біреудің басына түсіп кетсе адам өлтіретін салмақ мы? Бірақ осының ішінде керекті дүние жоқ. Нақты осы ертеңнен бастап бизнесмендер рахмет айтатындай. Ой, жақсы болды, рахмет сіздерге, парламентке, үкіметке. Жұмысымыз деген едеуі жеңілдеп қалды дейтінде айтатын мына жерде жоқ. Нөл. Мәжілістің елегінен өтіп сенаттың сүзгісіне түскен заң жобасын сенатор Баймаханов осылай деп сыңғалды. Мыңнан астам рұқсат беру құжатының 700-ге қысқарғаны депутаттың қақарын қайтармады. Себебі кәсіпкерге кедергі келтіретін кемшіліктер әлі де түбірімен жойылмапты. Том-том заң қабылданғанмен сарай салсаң да әуре сарсанға түсіп қып-қызыл шығынға батасың деп ашуға мінді. Элементарный сарай салу үшін саған авоз дегенді требовать етеді. Охрана, вредность, окружающей среды деген. Сонда жаңағы сарайдың бір кішкентай ғана бір котельнийінен шығып тұрған трубаға, соған санэпидстанцияға барсам, санэпидстанция өзінің керекті проект институтына жібереді. Ол ақша бюджетке түсіп жатса рахат қой, ол жеке адамның қалтасына түсіп жатыр. Сондағы жазып беретін жарты парақ қағаз, ана сарайдың котельнийінен шығып жатқан түтіннен осындай зиян жоқ деген. А соған 200 мың теңге, 300 мың теңге, 600 мың теңге ақша төлейді бизнесмендер. Ал сенатор Серік Ақылбай көш жүре түзеледі деген ұстанымда. Құжат мінсіз болмағанмен бизнеске бір қатар жеңілдіктер жасалды. Жаңа заңға сай бұдан былай рұқсаттың негізсіз енгізілуіне жол берілмейді. Бүгінде жергілікті органдар өз қалауы бойынша әртүрлі ережелер бекітсе, ендігіде бұл жұмыстар тек заң аясында жүргізіледі. Мәселен, қайсыбір мекеме жаңа рұқсат алу құжатын енгізем десе, оның қажеттілігін үкіметке, сосын депутаттарға дәлелдеуі міндет. Қай кәсіпкер болса да осы заңды ашық көре алады. Яғни бұл заң транспарент болады, бүкіл рұқсатнамалардың тізімі бәрін көріп отырады. Одың сыртына шығып, ешқандай басқа рұқсатнама немесе хабарлама деген болмайды. Ең үлкен нәтижесі осы заңның. Бұрын қайдан шығып атқан рұқсатнама, қайдан шығып атқан лицензия екенін көбісі білмейтінде. Сондықтан бұл заң жобасы өте керек. Рұқсат беру жүйесін жеңілдетіп, бизнеске қолдау көрсету елбасының тікелей тапсырмасы. Үкіметке кәсіпкерлер мемлекеттің көмегін тездетіп көру керек деп ескертті. Сондықтан болар депутаттар заңды бірден екі оқылымда қабылдады. 44 сенатордың 43-ы жақтап, біреуі қарсы шықты. Осылайша заң жобасы президентке жол тартты. Жадыра Медетбек, Бауыржан Қыдыржанов және Нұржан Ықыласов, Астана.